Боливияның оңтүстігіндегі Тарихы қаласындағы базардан өрт шығып жартылай жанып кетті. Сауда-саттық бұйымдары күлге айналған. Түн ортасында басталған тілсіз жаудың неліктен тұтанғаны белгісіз. Өрт сөндірушілер мен базар жұмысшылары отпен бірнеше сағат бойы күрескен. Бірнеше адам тыныс алу жолдары зақымданып ауруханаға түсті. Жалпы төтенше оқиға кезінде 2000-нан астам сатушы жапа шегіп отыр.